Мемлекет қаржысын тиімді жұмсау және жұмыс сапасын қатаң бақылау. Бұл ертіс өңірінде әзірленген жаңа аймақтық жоспардың негізгі қағидаттары. Қазіргі таңда төтенше жағдайдан соң зардап шеккен экономика секторларын қалыпқа келтіру, сондай-ақ әлеуметтік қолдау шаралары күшейтілген. Шағын және орта бизнес басты назарда. Биылғы жылы облыстың даму бюджеті 82,5 миллиард теңгені құрады. Ендігі мақсат қаржыны игеру. Тақырыпты Ақмарал Есімханова тарқатады. Төтенше жағдай режимнен соң шағын және орта бизнес нысандарының жұмысы қалыпқа келтірілуде. 8 мыңға жоқ объектіде жұмыс істейтін 22 мыңға жоқ азамат жұмысқа кірісті. Бүгінде шаштараз, тіс емханалары сияқты ұйымдар ашылды. Биыл мыңнан астам кәсіпкер қолдау алды, әлкімді жобалар тізімі әзірленді. Не успели зайти, уже телефон прям не перестает звонить. Телефонымызда дамыл жоқ. Таңертеңнен бері келушілерімізді қабылдап жатырмыз. Біз жұмысымызды сағындық. Енді санитарлық нормаларды сақтаймыз. 2020 жылы тұрғын үй құрылысы саласында рекордтық көрсеткіштерге қол жеткізілмек. Биыл 346 мың шаршы метр қолданысқа берілмек. Нәтижесінде 2200-ден астам адам үйлі болмақ. Бұл сәйкес кезеңге қарағанда 10 есеге артық көрсеткіш. Бүгінде аймақта 27 мыңға жоқ адам пәтер кезегінде тұр. Олардың 6 мыңнан астамы екі басыз тұрғындары. Қазір 10-нан астам нысанның құрылысы жүріп жатыр. Нәтижесінде 1000 пәтер салынып, кезекте тұрғандардың 15% баспаналы болады. Мы начали с 1 мая. Қазір 9 қабатты 4 үйдің құрылысын бастадық. Бір кешен бой көтереді. Құрылыс аяқталған соң баспаналардың аумағы да абаттандырылады. Жуырда тағы 6 үйді сала бастадық. Бұл игілікке 4,13 миллиард теңге бөлінді. Жұмыс сапасына кепілдік береміз. Биылдан бастап мердігер ұйымдардың жұмыс сапасы басқаша бағаланады. Кешенді жұмыс аясында бюджет қаражатының жұмсалуы бірнеше кезең бойынша бақыланады. Негізгі шаралардың бірі экскроу-шотын ашу. Мердігер мемлекет ақшасын осы есепшотта ғана ұстайды. Сәйкесінше дұрыс ұқсатады. 2020 жыл Павлодар облысы үшін құрылыс жұмыстарының жақсару жылына айналу керек. Жыл соңында жауапты мердігерлер пулын қалыптастырамыз. Осылайша сапалы жұмыс атқаратын ұйымдармен ғана жұмыс істейміз. Басты мақсатымыз бюджет қаражатын тиімді жұмсау. Ал агроөнеркәсіп саласы үш бағытта дамытылмақ. Ол суару, сүт және ет өндірісі. Нәтижесінде өсімдік шаруашылығының жылдық жалпы өнімі 450 мың тоннаға артуы тиіс. Суармалы егістік алқаптары 18 мың гектарға ұлғаяды. Сонымен қатар 5 мың ірі қараға арналған сүт тауарлы ферма мен 9 мың малға шақталған 3 бордақылау алаңы бой көтереді. Бұл бұрын соңды болмаған көрсеткіш. Туризм саласында басты назарда. Осы жылы Баянауыл ауданының демалыс нысандарының барлығына техникалық аудит жүргізілмек. Туристік өлкеде 30 шақырымға жоқ жол жөнделіп, тынығушылардың саны 300 мыңға жетпек. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Мельницкий, қорытынды жаңалықтар, Павлодар облысы.